алып кетті, ана алып кетті, алып кетті, алып кетті, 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 алып кетті. Бұл Түркістан облысы Созақ ауданы Шолақ қорған ауылының кіреберісі. Тас жолдың үстімен аққан су автокөлікті ағызып әкетті. Әлеуметтік желіде осыған ұқсас видео аз емес. Тұрғындар сөзінше кеше басталған тасқын бүгін бәсеңдеген. Қазір тасыған суды басқа арнаға бұру жұмыстары жүріп жатыр. Ал бұл Арыс қаласындағы Қабылсай каналы еріген қар мен жаңбыр суы канал арнасын толтырып жіберген. Төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше үйлер су объектісінің жанына жақын салынғандықтан тасқын қаупі төнген. Бірақ қазір жағдай тұрақталды дейді министрлік. Бұны арыстық тұрғындар да растады. Ресми ақпаратқа қарағанда кешеден бері Түркістан облысында 15 елді мекенде көшелер мен аулаларды су басқан, бір үйге су кірген, ауылдардан жүздеген адам эвакуацияланған. Кентау қаласындағы Қарнақ ауылына барған Түркістан облысының әкімі тұрғындарға қолдан келгеннің бәрін жасап береміз деді. Сабыр сақтаңыздар. Бізден қолдан келетін бәрін жасап береміз. Ертеңгі күнде көмектесеміз. Қазір бұлда өтеміз бұдан да. Құда қаласа, апат айтып келмейді ғой өзі. Иә, иә. Осындай жағдайда облыс әкімі, қала әкімі осы жерде халықтың арасында тұрғанының өзі үлкен рахмет сіздерге. Түркістан облысында су тасу қаупі бары жыл басында айтылған. Екі апта бұрын облыс әкімі үкіметте қауіптің алдын алу шаралары жоспарлы түрде жүріп жатыр деп есеп берген. Дархан Амангелдіұлы, осы күнге дейін жол картасындағы шаралардың біреуі де орындалмаған. Ертең су басып қалса не істемексіздер? Құрметті Алихан Асқанұлы, құрметті әріптестер, 2021-2023 жылдарға арналған су тасқынына қарсы шаралар кешені жол картасының аясында Түркістан облысына қатысты 20 іс-шара жоспарланған болатын. Алдыңғы жылдары қаржы қарастырылмай, биыл жоспарланған іс-шаралардың барлығына қажетті 2 миллиард теңге жергілікті бюджеттен толық қарастырылды. Аталған бағыт бойынша тиісті жұмыстар атқарылуда және тұрақты бақылауда. Түркістан облысындағы бірнеше ауылды су басқаны туралы ақпарат 2 ақпанға қараған түні тарады. Төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше су тасқынына қатты жауын-шашын мен қалың қардың еруі себеп.